Балаларымды қайтарсын. Төрт бірдей баласын бауырына баса алмай жүрген Ақмола облысының тұрғыны Әлібек Султанов әділдік іздеп шар құрып жүр. 10 жыл бұрын әйелмен ажырасып кеткен ол, анасы қайтыс болған, балаларды сот нағашыларына тәрбиелеуге бере салды деп ашынады. Әкелік құқым бар деп қайын жұртымен балаға таласып жүр. Какой ты мама? Ты чудовище. Ты чудовище 21 века. Оң бағасы, какая ты мама? Я мама. Балаларын көрмекке келген Әлібекті бұл әйел үнемі осылай есік алдынан қайтарады екен. Балалар осы Анар есімді нағашап кесінде тәрбиеленіп жатыр. Бой жеткен Сая мен Айжан және жас өспірім егіз ұл Әли мен Ілиястың қазіргі отбасы осы Қарашілік ауылында. Олар 10 шақырым жердегі көрнектіде тұратын ата әжесі мен әкесінің үйіне келмегелі көп болған. Жаныма батады өз балаларым ғой, өз қаным, өзімді өзіме, өз баламды өзіме қарсы жау болғаны мені көрсе қашат көшуді. Мен оларға мысалы барып, сәлемді беріп, былай амандасып, құшақтағым да келеді, көмек бергім да келеді. Арақ ішпеймін, жұмысым, күнделікті жұмысым бар. 26 жылдан бері мұғалімдік жолда келе жатырмын. Өзгенің баласын тәрбиелеп, өз баласын сырттай ғана қарауға мәжбүр ауыл ұстазының қайын жұртына өкпесі қара қазандай. Оның айтуынша, іздеп барса балаларды бөлмесінен шығармайды. Далада көрсе ала қашатын бұрынғы балдызының әрекетін Әлібектің ағайындары да түсіне алмай жүр. Әйтсе де балаларды қамқоршылыққа алған үміт емес, басқа адам бағуда. Это моя сестра. Қамқоршылыққа алған басқа сіңілім, бірақ балалар осылай шешті. Олар менімен тұрғысы келді. Ал әкесінің айтқанының бәрі өтірік. Ол балаларын іздемейді. Неге басқа жерде кездеспейді? Қане үйде шынжыр көріп тұрсыңдар ма? Байлап ұстап отырмам ба? Мені олар ана дейді. Мен анасымын. Әкелік құқығынан айырылған жоқ, бірақ шешім қабылдағанда қорғаншылық және қамқоршылық органдары қабылдамайды. Шешімді облыстық сот негізінде қаралады. Әкесінің құқығы қорғалды, бірақ Султанов Әлібек Кеміртасұлы өзі осы уақытқа дейін жазбаша түрде не қамқоршылық қорғаншылық органдарына талап арызбен шыққан емес, не және де сот мамандырылған сотқа да шыққан емес. Ауыл мұғалімі аудандағы басшыларға талай барғанын айтады. Сөзіне сенсек, қамқоршылық органындағылар бет бақтырмапты. Ал ұстаздық жолдағы азғантай табысының 50%-нан 4 балаға алимент төлейтін әкенің адвокат алып сотқа жүгінуіне мүмкіндігі болмаса керек. Бірақ құзырлы орындарда әке мен баланы табыстыруға тырыспаған. Әкенің балалардан көз жазып қалғанына 10 жылдан асқан. Осы уақытта кешегі бүлдіршін 10 жылға есейді. Балақайлар ересектердің ерегісінің арқасында ата әженің тәрбиесінен де оқшау қалған. Кеудемде жаным барда бауыр ет балаларымды өз жұртына қалайда қайтарамын дейді ашынған әке. Айзат Тұрғынбекқызы, Виктор Полянный, КТК Ақмола облысынан.